Әлемдік әріптестік қарқын ала бастады. Өскеменге оңтүстік Кореядан дәрігерлер келді. Білікті мамандар өңірдің ақхалаттыларына шеберлік сағатын ғана көрсетіп қоймай, науқастарға тегін кеңес береді. Өзара ықпалдастық оңтүстік Корея мен шығыс Қазақстандық әкімдік арасында бекітілген меморандум аясында жүзеге асып отыр. Оңтүстік Кореяның маңдайалды хирургы Чан Хонг Цеок өскемендік сырқаттарды қабылдап жатыр. Ол қалқанша без ауруы бойынша таптырмайтын маман. Білікті дәрігерден тегін кеңес алып, емделу әрбір науқас үшін арман. Өңірге оңтүстік кореялық хирургтардың арнайы келуі тараптардың бекіткен меморандум арқылы жүзеге асып отыр. Осыдан бір жыл бұрын Консеваранс емханасы мен шығыс қазақстандық әкімдік арасында орнатылған әріптестік қос елдің медицина саласына мол септігін тигізді. Өткен жылы біздің 8 дәрігер оңтүстік кореяның емханасында тәлім алып келді. Сондай-ақ аталған емхананың мамандары келіп облыстық ауруханаға құны 50 мың доллар тұратын ультрадыбыстық зерттеу құрылғысын сыйға тартты. Шетелдік емханаға өңірден ауыр патологиялық жағдайдағы екі науқас бала жылына бір рет емделуге жіберіледі. Шығыс Қазақстан облысында корейлік дәрігерлер бір күнде 5 түрлі операция жасады. Қалқанша безге операция жасау өңір дәрігерлерінің қолынан келеді. Алайда корейлік аққалаттылардың әдістері бөлек. Қатерлі ісікке қарсы жасалған 3 операциядан кейін жергілікті мамандар теңдессіз тәлім алдық деп отыр. Екеуі өте сәтті өтті, енді үшеуі қазір түске дейін жасаймыз деп отырмыз. Енді бұл келген дәрігер өте білікті. Біз сіздерге 10 күнге келдік. Осы уақыт аралығында шығыс Қазақстанның медицина саласымен танысқымыз келеді. Екі елдің мамандары тәжірибе алмасуы үшін біліктілігін арттыру мақсатында мұндай кездесулер ауадай қажет. Оңтүстік кореялық дәрігерлер шығыс Қазақстанның өзге қалалары мен аудандарында баруды жоспарлап отыр. Шетелдік аққалаттылар маман көмегіне жүгінген барлық науқасқа қол ұшын созуға әзір екендіктерін айтты. Зәуре Елдартқызы, Оксана Привиденная, Дмитрий Пыхтин, Өскеменнен.